так любить, чтобы каждое желание воплощалось. Шабыт кешіне қатысуға ниет білдірген жастар өте көп болды. Әдеттеген өзгерек, бұл кеш барысына жастар өз шығармаларын немесе белгілі ақын жазушылардың өлеңін оқуға тиіс болатын. Бүгін кешіміз үлкен жобаның бір бөлігі. Бүгін бізде шабыт деген кешіміз өтіп жатыр. Бұның мақсаты, яғни жастардың, осы жас біздің Шымкенттің тұрғындары өз-өзін көрсетіп, өзінің таланттарын көрсетіп, өзі шығарған әңдерін, өлімдерін бізге ұсынса деген мақсатпен осын ұйымдастырдық. Алда үлкен пландарымыз бар, ойларымыз бар. Шабыт кешінде жастардың бір тобы қазақ поэзиясына сапар шексе, енді бірі орыс ақындарының өлеңдерін тебіренте оқыды. Соның бірі Дана, ол поэзияны сүйеді, өзі бала кезінен өлең жазғанды ұнатады екен. Білгенге маржан, білмеске арзан, надарда бақыт аламыз. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ. Бүгінгі кеште Абай Құнанбаевтың сегіз аяқ өлеңін орындадым. Мен өзім жас кішкене кезімнен бастап, балалық шағымнан өлең оқуға қатты қызығатынмын. Мәнерлеп оқуға, бірақ кейде бос уақытым болса, өлең де шығаратын. Бірақ ол қабілетімді мен дамытпаған едім. Бүгінгі кеште сол бір балалық шағымды есіме алып, өлеңді бір халыққа ұсынғым келді. Ал Владислав есімді мына жігіттің қазақ поэзиясына, жалпы қазақ әдебиетіне деген қызығушылығы зор. Бала кезінен қазақ әндерін тыңдап өскенін айтады. Прозаны ерекше жақсы көреді екен. Жиі қатысып отырамын осындайларға. Мен енді 90% қазақтар достарым бәрі. Қазақ сыныпта оқи беріп, 6-шы сыныптан бастап осы біздің жасөспірімдер орталығына қатысып, біздің жүргізуші қызметін атқардым. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бүгінде шығармашыл, белсенді жастардың қатары көбейіп жатыр. Қазірдің өзінде Украина түрлі жобалардың қоғамдық ұйымында 40-қа жуық адам бар. Айта кетейік, қаламызда жастардың бос уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында осы ұйым түрлі жобаларды қолға алып, іс-шаралар өткізіп жатыр. Осылайша жоба авторлары белсенді жастарды қаламыздың көркеюіне де атсалысуға және өз қатарларына қосылуға шақырады. Әсем Шайлаухан, Константин Исупов, Ербол Асулбаев. Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.